Құрметті көрермен, ана мен бала бағдарламасында бүгін көрісу мерекесінің мән маңыз айтылады. Ғажап әнші Мұрат Қожа әннен шашу шашады. Балаңызға білім беру депозитін ашу туралы құнды ақпарат береміз. Әлеуметтік желінің жұлдызы Елшуақ есімді 5 жасар ханшайым тәп-тәтті рецепт ұсынады. Бізде бүгін қызық көп, ендеше бастайық. 14-ші наурыз қандай мереке? 14-ші наурыз ол көрісу күні. Ол қыстан аман есен шығып, көктем келіп, бір-бірімен құттықтап жатады. Осындай жақсы мереке бар. Көрісу туған-туғандарын қыстан кейін аман есен шыққан жаңағы қыстап шықтық деп бір-бірімен көрісе бастайды. Ең бірінші ата-әжеге үлкен кісілердің үйіне барып, одан кейін тағы бір есімде дұрыс болса, 7-10 үйде аралап шығу керек. 14-ші наурыз. Білмедім, естімеппін. 22-ші наурыз. Сол Қазақстанның несі ғой. 14-ші наурыз деген. Әсіресе батыс Қазақстан жақта көп. Батыс, біз оңтүстіктеміз ғой. Иә. Біз жақта естімеппін, бірақ шынымды айтсам. Сол әйелдер мейрамы жақын мерекенің бірі шығар онда. 14-ші наурыз деген амалды енді қауышу дей ма сондай да? Көрісу күні. Көрісу, да, көрісу. 14-ші наурыз? Иә. Білмедім. Көрісу күні деген естіп пе едіңіз? Көрісу? Көрісу күні. 14-ші наурыз. Қауышу күні деп жатады. Жоқ. Естіген жоқсыз, а? Мен де жұмыс істедім ғой, онда енді естіп тұрмын. Қай жақтан туып өстіңіз? Мен Түркістан жақтан келдім. Түркістан жақта, иә? Сонда көрісу күні деген естіген жоқсыз ба осы кезге дейін? 14-ші наурыз қандай мереке? Көрісу. Иә, дұрыс айтасыз. Жалпы мән мағынасы қандай осы көрісу күнінің? Менің білетінімше енді бұл күні әр адам тума болсын, дос болсын, бір-бірімен көрісіп деген сияқты бір-бірін наурызбен құттықтап келе жатқан. Және де тағы да оны кешіру, бір-бірінен кешірім сұрау күні деп атауға да болады. 14-ші наурыз. Может, көрісу, что-то такое? Көрісу? Көрісу күні. Жалпы осы көрісу күні жайлы не білесіз? Бір-біріне жақын туыстар бір-бірін құттықтап барады. Көп көріспеген. Әріптесіңізді бір көрісу күнімен құттықтаңызшы. Аман мерекесін екі қолын ұстасып, болмаса төстерін қағыстырып, осылай жылын құтты болсын, аман мерекесі құтты болсын дейді. Аха, сіздің де құттықтауға мүмкіндігіңіз бар. Я не знаю, как. Жылын құтты болсын. Да, поздравляю, коллега. Осылай құттықтайды екен. Сол, тек сол күні ғана емес, бір ай ішінде жаңа жыл бойы осылай көрісіп, осы мерекемен құттықтайды екен. Бүгін 14-ші наурыз көрісу мейрамы. Мерекелік бағдарламаның құрметті қонағы ақын филология ғылымдарының кандидаты доцент Оңайгүл Тұржан. Қош келдіңіз. Саламатсыз ба. Бір жасыңыз бен? Мен рахмет, жас құтты болсын. Ал, құтты болсын. Келіңіз, түрлетіңіз. Рахмет. Ана мен балада өзіңізді көргенімізге қуаныштымыз. Мен де қуаныштым, ана мен балада жолыққанымызға. Оңайгүл апай, енді біз арқа өңірінің қазақтарымыз. Шыны керек, біздерде бұл көрісу мейрамын тойлайды десем енді кішкене өтірік айтқан болады. Бұл енді сол сіздің киелі өңірде, Маңғыстау елінде ғой, иә? Осы бір батыс жақтың бір ғажап бір үрдісі осы. Көрісу, бір жылыңыз бен, жылыңыз құтты болсын, жасыңыз құтты болсын деп жатады. Бұл өзі қандай дәстүр? Мен маңызын түсіндіріп берсеңіз. Иә, бұл қандай дегенде бұл енді өте керемет дәстүр деп едім. Бұл тек қана жаңа жылмен құттықтау ғана десек, онда оны тіпті тар шеңберде айтқанымыз болып шығады. Бұл жалпы қазақтың мына бауырмалдығын көрсететін, бауырмалдықты танытатын мерекенің бірі десе болады оны. Өйткені біз мысалы жыл сайын 14-ші наурызда амал күні міндетті түрде ата-анамызға алыстағы, немесе жақын туыстарымызға міндетті түрде көрісуге баруымыз керек. Егер де дәл сол күні бара алмасақ, онда басқа бір сәті түскен күні баруымыз керек. Тіпті сәт болмаса, осы жылдың аяғына дейін әйтеуір қалайда барып көрісуіміз керек. Егер де көрісуге бармасақ, олар өкпелейді. Анау маған көрісуге келген жоқ. Бұл кәдімгі әдемі өкпе. Өкпе дегенде бір қазақтың керемет дәстүрі деп айтуға болады. Өйткені сол өкпені жазу үшін ана бауырмалдықты танытып, қалайда барып уақыт тауып көрісу деген, яғни бауырмалдықтың
бір-біріне жақындықтың және бір-бірін ұмытпай жүруді ата-бабамыз ежелден осылай бізге белгілеп берген сияқты. Ол анау мысалға ұзатылған қыз басқа елге келін боп түскен. Қызы да, ұлы да бәрі келіп үлкен кісілерге бәрі де келеді, бірақ келу шарт па, парыз ба? Әлде көбіне ұлдарға ғана ма енді? Қыз баласы жат жұрттық деп енді кішкене жеңілдік бар ма дегенім ғой. Мына жерде мынандай жағдай, егер де мысалы биыл қыз ұзатылған болса, онда биыл көрісуге ата-анасы бар. Келесі жылдан бастап қана қыз келіп көрісе алады. Енді Оңагүл апай, жай ғана құтты болсын демейді, бір жасыңызбен жыл құтты болсын дейді. Неге бір жыл? Жас құтты болсын дейді. Яғни біз бір жасқа тағы да өзімізге жас қостық. Өміріміз жалғасып жатыр. Сол өзіңе қосылған жасқа құтты болсын айтады ғой қазақ. Яғни мына келген жасың құт қой әрқайсысы. Алла Тағаланың берген жасы, әрқайсымызға берген жасы, бұл әрқайсымызға жіберіп отырған несібесі емес пе? Сол несібесін, несібелі болсын, ырысты болсын деп құттықтау деп ойлаймын. Неге енді бұл тамаша дәстүр батыс өңірінде ғана? Меніңше бұл тек қана батыс өңірінде емес деп ойлаймын. Бұл ежелден, жалпы осы қазақтың кең жерінде бұл ежелден болған. Оның болғанына бір себеп айтқан Әбіш Кекілбай ағамыз былай деп айтқан. Шығыс Қазақстанда бір ауылды айтып еді, қазір енді есімде қалмай тұр. Сол ауылға іссапарға барған кезде сонда үлкен бір әженің үйінде болыпты. Сонда ол кісі айтыпты, баяғыда осы біз бала кезімізді көрісетін едік, қазіргі балдар көрісуді білмейді деп айтты дейді. Ал ол сол жерде туған, сол ежелден өзі ата бабасының мекені сол жерде. Сонда ол ол жақта болған, бірақ мына біз Ресеймен араласып кеттік. Сондай саяси жағдайларға байланысты мекен. Сосын Кеңес одағының кезінде компартияның өзінің ұстанымы болды ғой саясаты. Бәлкім соған байланысты олар содан кішкене сескену болған шығар. Содан кейін үзіліп қалған болса керек. Ал енді батыс өңірінде Маңғыстау жақта, Атырау, Ақтөбенің, Оралдың жағында ол дәстүр сол Кеңес одағының кезінде де ешқандай ондай тоқтау болған жоқ. Яғни жалпы қазақ халқына тән ортақ. Иә, бұл ортақ мереке. Жақсы. Ал көрісу мерекесінің, мейрамның тағы да біз білмейтін қандай ережелері бар? Бұның енді адам білмейтін ережесі жоқ деп айта алмаймын. Бірақ жақсылап дәмділеп дастархан жаямыз. Дастархан жаятын деді түрде. Ол күні мамам айтатын еді, ана баяғыда дейді ғой енді. Сандықтағы бар асыл бұйымдарды шығарып, бәрін іліп қояды әдемілеп. Сосын асыл киімдерін киеді. Ол күні сүр ет асылады, бар тамақ дастарханға қойылады. Яғни бұл мына жаңа жылды бар молшылықпен қарсы алу ғой. Жаңа жылда мал төлдейді. Жаңағы әрбір үйдегі сақталған әрбір астан бар дәм тату бұл парыз деп есептеледі екен. Егер де сенің сол күні сенің үйіңе адам келмей қалса, одан өткен ауыр жағдай жоқ. Бұл күні бару керек. Көршің ба, танисың ба, танымайсың ба, әйтеуір ол үйден дәм татып шығу керек. Бұл да наурыздың амал мерекесінің ерекше бір қасиеті. Яғни мына қазақ неге үйге келген кісіге ауыз үй деп айтып кетеді. Нан ауыз үй дейді. Бұл қазақтың дәстүрінде сенің үйіңнен дәм татқан адам саған ешқашан жаманшылық ойламайды, саған ешқашан қастық жасамайды деген астар бар екен. Сол бәлкім соның бір кеңейген түрі болуы мүмкін. Сол сияқты бір арнайы бір кәдесилар жасалама. Әрине, басқа енді біз білмейміз ғой, біз білгіміз келіп отыр. Тағы да сіздерше мысалға батыс өлкесінде тағы да міне жақсы алыстан атарылтып қай жақтан болмасын сен үлкен кісілерге сәлемдесіп құттықтау үшін келесің. Ол келген кезде сен де қандай талаптарды орындауың керек? Көрісуге келгенде енді қазақ сыра құр қол келе алмайды ғой. Иә. Бірақ көрісуге келгеннен кейін міндетті түрде өзіңнің көлік көншегің кішкентай сый сияпатың әр балаға үлкен кісілерге өзіне сай сыйлығын, жасына өзіне сай сыйлығын. Ал олар да келетін адам күтіп отырады ғой, олар да сыйлығын даярлап отырады. Көрісуге келіп қалса, мынаған беремін, жас келінге мынаны беремін, қызым келсе мынаны мен қызым көрісуге келеді ертең, сол кезде мен мынаны беремін, құдағайым келеді ертең, құдама келеді. Дұрыс, яғни сыйға сый деп нағыз қазақтыққа тән. Түрде. Біздің өзіміздің ұлттың бір ерекшелігі де сонда ғой, келген қонақты да құралақан жібермейтін. Жақсы, енді өзіңіз Астана қаласында тұрып жатсыз. Бұл жерде қалай тойлайсыздар осы көрісу? Бұл жерде енді жыл сайын осы батыс өңірінің
осы дәстүрді ұстанған жасы бар, жасамысы бар. Тек қана батыс өңірін? Тек қана батыс өңірін болу міндеттеміз қабарлайды. Осындай көрсуді ұйымдастырайын деп жатырмыз деп. Енді әр жылы әркім ұйымдастырады, қолы шамасы келген, қолы келген өнді. Соған келіп көрсуді жатады. Талай осы, мен мысал жұмыста барлығы бірде батыстық емес, бірақ ол күні бәрі менімен көрсетті бүгін көрсу күні. Яғни сіз батыстың қызы ретінде айналаңыздағы дос, жұрағат, көрші қауымға осы дәстүрді бір адамдай таныстырып, түсіндіріп, тарта білген шығарсыз? Әрине, айтамыз ғой ол бүгін көрсі күні, көрсейік, мейлі ол жас па менен, мейлі мен үлкен ба, тіпті ол өте студенттерім, кейде студенттерім келіп көрсіп атады. Апай бүгін көрісу күні, өйткені олардың бәрі біледі, біздің жақта ол сақталған дәстүр, және мен оны ешқандай ерсі көрмейін. Енді бүгін амал мерекесі дедік қой, амал мерекесі, сондықтан осындай мерекелік күн, осы бағдарламамыздың мерекелік саны болғаннан кейін тағы да бір қонағымыз келіп отыр, рұқсат етсеңіз шақырайық. Қарсы алыңыздар, Мұрат Қожа. Белгілі әнші, қазақ халқының сүйікті ұлдарының бірі. Құтты болсын. Әйел заты мен ер азамат бұлай көріспейтін шығар, жай ғана қол алсаң? Қол алсаң. Қол алсаң. Жақсы, онда әдеппен озбайық. Төрлетіңіз. Енді мен қайта-қайта сұрап жатырмын, өйткені бізге бұның барлығы таңсық, біз бұны енді көріп өскен жоқпыз, сондықтан да осы мүмкіндікті пайдаланып сұрап алайық, біліп алайық деп отқанымыз ғой. Мейрам құтты болсын. Бірге болсын, жыл құтты болсын. Керемет наустыңыздегі шапан. Осының өзі, қарап отырсаңыз, мейрамның мейрам екенін сезіндіреді, ә? Міне, біздің студиямыздағы балақайлардың барлығы да әдемі қазақтың тамаша түрлі ұлттық костюмдерін киіп, дайындалып ақ келіпті. Сіз үшін бұл мейрамның маңызы қандай жалпы? Маңызы жалпы өте үлкен деп айтуға болады, өйткені біздер жыл сайын шамамыз келгенше сол алды жиналып, үлкендердің қасына барып, баталарын алып деген сияқты жаңағыдай көрісіп, енді көрісіп, амал мерекесі дейді ғой, көрісіп, бір жыл, жаңа жыл бастамасы, жыл басталып жатады сондықтан. Жыл құтты болсын деп айтып отырмыз, бір жасыңмен деп айтып отырмыз. Сондықтан көптен көрмей кеткен, көптен араласа алмай қалған бір адамдар болады, солардың барлықтарын басы қосылады бір үлкен шаңырақта. Үлкендерге келіп барлығы амандасып атады, көрісіп атады. Оның үстіне қазір Маңғыстауда бірнеше жылдар болды, Сабыр Атайып ағамыз бастаған үлкен ұлағат тағыларымыздың барлығы, Отпан Тау деген жерде Маңғыстауда Адай атаның кесенесі бар. Сол жерге жыл сайын қазір 14 наурызға көрісу амал мерекесі деп сол жерге жиналатын болды барлығына. Қай жақта болсын, Алматыдан да келіп атады, Россияда Астраханнан да келіп атады, Атыраудан, Ақтөбеден, басқа жақтардан да жалпы көрісеміз деген адамдар болатын болса, қазір енді көп деген нелер болдыр. Былтырғы көрісуде менің өзімнің аталарымның руы, жаңағы тәзіке деген рудан болып, сол тәзіке аталар жиналды. Сол кезде жаңағы барлығы келеді, сол жерде киіз үйлер тігіледі, неше түрлі бәйгеде болады, той үлкен той болады, бір-екі күн той болады. Сол жерде амандасып, жаңағы көріспеген адамдар болады, көптен көрмеген адамдар сол жақта жаңағы бауырласып, құшақтасып, амандасып, бір-біріне құтты болсын айтып жатады жаңағы. Бала кезіңізде сол бала кезден дәстүр сол енді сол арада өсіп кеткеннен кейін бала күннен білеміз. Қазір енді өзіңіз басқа қалада тұрсаңыз да, дәл осы мерекенің қарсаңында міндетті түрде үлкен қара шаңыраққа барып, осы үрдісті ұстанасыздар кәдімгідей. Бұл енді былай айтқанда міндет сияқты болды. Міндет, иә? Нағыз енді ауылға бара алмай жатсақ, осындағы үлкен осында да үлкен үйлер бар ғой, ағаларымыз бар, нелер. Сол кісілердің үйлеріне кіріп амандасып көрісіп шығамыз. Мына қазіргі заманда осы көрісу амал мейрамының маңызы жоғарылап тұр. Неге десеңіз, мейрам көп, сол мейрамды біз көбіне әлеуметтік желі арқылы жай жеңіл-желпі құттықтап ниетімізді білдіріп жатамыз. Ал енді мынандай қылып арнайы барып көрісу деген ол үлкенге құрмет, кішіге ізет, нау қандай керемет сүйсінерлік үйренетін болмасақ та ұқсап бағатын халықпыз ғой. Шама келгенше біздер енді қасымыздағы жан жақты достарымыз бар, бірақ университетті оқыдық, қай-қай жерде жүрген кездері, Алматыда жүргенде үлкендерімізге барып амандасқан, сонда балдар сұрайды, неге 14 күн, не үшін деп. Бұл наурыз басталды, жаңа жыл келді. Бұл жылда біздер өзіміздің амандығымызды білдіріп, үлкендердің амандығын сұрап. Көрісу деген атында тұр ғой, бұның кереметі де сонда, көзіңмен көзің қарап, кәдімгі
Я бауырласып кәнгі. Шақтасып, амандасып, сүйіркелесіп. Көзден кетпей көріп, көңілден кетпей үшін. Сондай, қазір көп жігіттер үйренді, құдайға шығып, Астанада да бар, қазір көр жеміз үшін. 14-ті күні кейде бір болмай қады, уақыт болмай жүргенде соғатындар бар. Әй, көріспейсіндер, мен қайда үшіндер де. Сол сияқты көрсеуді, ол бәр жерде бар енді. Қазір енді көбейік бәріміз. Енді сол көбейген қатарларыңызға бізді қосылайық. Қосылыңыздар. Қосылыңыздар. Бүгін түнде Отпантауда ұран оты жағылады, бірлік оты деп аталады қазір. Отпантаудың басында. Осы биылдан бастап бүкіл қазақтың рулары жиналады. Бар жақ, жан жақтан шақырады бәрін. Сауын айтып атыр, өткенде шықты қабарландырулар оның әлеуметтік желіде жарияланды. Биыл сол бүкіл Қазақстанның бүкіл өңірінен келетін болар. Кәдімгі мына ұлыстың ұлы күнін наурызды қалай тойлаймыз, сол сияқты ғой енді. Болынан ағыл тегіл достарханды бәр дәмдіні жаямыз, тәуір киімімізді киінеміз. Әдемі киініп, киіз үйге киіз үйге кіріп, өзің жаңағы шайын ішіп, дәмін тартып, батасына алып үлкендердің. Яғни балаларға да бұл кәдімгідей үлкен тәрбиелік мәні бар. Балаларда көрсетеді ғой. Балаларда кішкентай балалардан бастап. Таңертең тұрып алып, біз бала кезімізде таң салып алтыда тұрып, кім бірінші барып ана үйге барып көрсіп келу керек. Обырып, шұбырып, таңнан тұрып, бәріміз жағаласып, ана үйге мына үйге шұбырып жүретінбіз. Біздің үйге де келіп атады, опыр-топырып, 20 шақты бала кіріп келеді. Біз бір үйлерге шұбырып жүреміз. Сонда үйге барғанда бала болсаңыз да сөйтіп айтасыз ғой, жыл құтты болсын. Әрине, үлкен кісілер орындарынан түрегеліп жүгіріп шығады алдыңда. Міне балдарым келді маған көрісуге. Ол деген үлкен қуаныш, үлкен құрмет. Тамаша. Ал енді мерекелік осындай бір керемет шараға келген екенсіз. Қасиетті домбыра қолымызда. Олай болса, бір қолқа салайық, әу деп. Мұраттың әнін тыңдамағалы біраз болды, сағындық. Әдемі қызды айтып берейін енді халық әні. Өйтті. Ақ көйлі қызыл бешбеті. Тиген жоқ әлі ешкімге әдем ол әлегіміз. Бір күскен кішкен тайғаны құрбан қойдемі. Біз сізден әлі күнге әдем ол дәмеліміз. Әуленай алтын айымзың, бақытым сенсің, барымзың. Дариғай мұнау жалғанды, таңдаққа оғы сүйген жарымсың. Қазақтың әнін әтсе шіркін айтып. Қай шіркін айтып. Ақ көйлі қараған золы, жан едің қатарыңнан әдем ау артық туған мен сізге ғашықтықтан сөз айтамын ар жағын бұзың шешіп әлем ау өзің қойланып. Сәуленай алтын айымсың, бақытым сенсің, барымсың. Дариғай мынау жалғанды, таңдаққа ау сүйген жарымсың. Ау, деген ай. Ай, сау. Бәрі келді. Қандай, тамаша. Қазақтың әйелі қандай домбыра сондай осындай мерекеге жараса кетеді. Енді өздеріңізден тілек сұраймыз. Бізді тыңдап отырған әсіресе жас отбасылары. Жалпы енді біздің ана мен бала деп аты да айтып тұр ғой бағдарламамыз. Көбіне осы отбасылық құндылық, осы отбасылық өмірді сақтау, сабырлық, төзімділік деген сияқты көптеген қасиеттерді санасына сіңірсе, ажырасу болмаса, толыққанды отбасында өссе балалар, бақытты болып өссе деген тілектен тұрады. Сондықтан да енді өздеріңіздің де, өздеріңізден мерекелік тілек болсын. Мархабат.
Я не тілейміз. Мал жаңа жылдағы жыл басындағы тілек, айтылған тілек ары қарай жалғасып, жылдан жылға, келесі наурызда да, келесі амалда да осындай жан жағымыз бар, бауырымыз бүтін болып, жеткізе берсе шіркін дейміз ғой. Мына жаңа отпантауды айтып атырмыз ғой. Отпантаудың басында бірлік оттың жағылуы бұл жайдан жай емес. Оттан көркем нәрсе жоқ дейді. Сол көркемдігі бүкіл халыққа тарап, әрбір үйдің отбасының қазағымның көркіне айналса дейін. Аумай қалып, арайлы атқан таңнан секілденіп көктегі шоқтан тамған, Маңғыстаудың қиянын жап-жарық қып, қаратасты моншақ қып, таққан таудан бірлік оты лаулады отпан таудан. Ағайындар жан жақтан қауым алауда, жаңа жылым жанымды баура-баура, мейрамдардың төресі амал келді, бірлік оты қазақтың лаула-лаула. Әй, бәрекелді. Мерекелік тілек өзіңізден. Ал енді біздің тілегіміз сол, жаңа жылдан жаңа жылға аман есен, амалдан амалға жете берейік деген тілектеміз. Әрбір шаңырақта шаттық болсын, қазақ елінде тек қана тыныштық, Амин. Береке болсын. Әрбір үйде осындай кішкентай сәбидің бұлдыры, сәбидің күлкісі естіле берсін, сәбилеріміз көп болсын, аман болсын, деңдері сау болсын. Әрбір шаңырақ бақытты шаңырақ болсын. Ой, бәрекелді, айтқандарыңыз келсін. Біз де өте қуаныштымыз, алтын уақыттарыңызды бөліп бізге қонаққа келгендеріңіз үшін, әсем әндеріңіз үшін, ақ тілектеріңіз үшін. Тағы да жыл құтты болсын. Осындай тек жақсылықта жылдан жылға аман есен қауышуды жазсын. Отбастарыңызға бақыт тілейміз, береке тілейміз. Жұмыстарыңызға, кәсіптеріңізге береке тілейміз. Абырой биігінен көрінейік. Көп-көп рахмет сіздерге. Әрі қарай бағдарламамызды жалғастырамыз. Жігіттер, не істеп атсыңдар? Көрсіп жатырмыз. Ой, бәрекелді, келіндер бізге қарай жақындаңдар. Мынау не деген әдемі үстеріңдегі костюмдерің. Құдай, ғажап, ғажап. Қалдарың қалай? Жақсы. Көрсу деген қандай мерекеген өз сонда? Ол Наурыз мерекесі. Наурыз мерекесінің қарсаңында бір тамаша? Жыл басы, иә? Жаңа жыл. Дастархан жасап, тәтті, бауырсақ жасайды. Нан пісіреміз, үйдің бәрін иіс қоңысын тазартып, жуамыз, тазалаймыз. Әдемілеп, шайды самаурынға қойып, етті асамыз, солай ма? Наурыз көже пісіреміз. Қазақтың ұлттық тағамдарын пісіресің, бәрекелді. Бармақ пісіреміз. Наурыз көже пісіреміз. Наурыз көже. Сендер көрісуге туысқандардың, достардың үйіне барасыңдар ма? Иә. Иә, сосын? Көріскенде не деп айтады сонда адамдар бір-біріне? Ассалаум алейкум. Иә, ол не деген сөз, ассалаум алейкум деген? Дәкөй адамдармен амандасу. Амандасу, Алланың нұры жаусын саған дейді, саған да жаусын деп, яғни жақсы тілек, иә? Ал, балалар, Наурыз келе жатыр, көктем келді, қандай өнеріміз бар, қандай өлең тақпақтарымыз бар, қанеке, ортаға салайықшы. Ауыз күні кәрі жас, құшақтасып көріскен, шаудар бата беріскен, сақтай көр деп, терістен, кел тазабақ кел десіп, бізге тілек бер десіп, көш қайраған көш десіп. Ой, бәрекелді. Неге қош емет демейміз, қарай керемет оқыды. Ал, кезек кімде? Менім әжем дара, ақылым болдана, жақсы көрем әже сені ғана. О, ұқсап туған бала, айданаға ғана, мендей бала саған табылар ма? Сен жоқсың, жоқсың, табым алдым сен күнсің, күнсің, жарық берген еге сен нұрсың, нұрсың, жуақша жүрсі сен гүлсің, гүлсің әже. Астанада жоқ-жоқ, Алматыда жоқ-жоқ, сенде әже тек менде ғана. Астанада жоқ-жоқ, Шымғалада жоқ-жоқ, сенде әже тек менде ғана. Өздерің шығарындар ма бұл осылай ғып? Жарайды, жарайды. Әке туралы өлен. Ал кәнке айтамын. Құлатқа түстің, суға түстің мен үшін.
Енді мене бағым берді жемісін, бала қырашыңға шықса бұл күнде, оның бәрі әке сенің жемісін. Оу деген ай. Анашынды отырғызып жанына, той бейсі бала қаныма. Ей, едімдер шүкіршілік етіндер, бұл өмірде әкелерім барына, тек әкелесіндер ғана лайықсын, хан сарайын патша тағына. Тек әкелесіндер ғана лайықсын, хан сарайын патша тағына. Ай, бәрекелді жігіт. Ал, балапандар, рахмет өнерлеріңе. Әрқашанда осындай әдемі болып жүріңдер. Ата-аналарыңды қуантыңдар, сыйлаңдар, жақсы көріңдер. Солай ма? Барлығы сендерде жақсы болсын. Мирам құтты болсын. Ары қарай жалғастырайық. Бәсекеге қабілетті ұлт, білімді ұлт. Сондықтан мемлекет біздің балалардың болашағы үшін қолдан келген жақсылықты аямайды. Мәселен, 2013 жылы қаңтарда мемлекеттік білім беру жинақтау жүйесі туралы заң қабылданған. Осы заңның аясында білім және ғылым министрлігі жанынан қаржы орталығы құрылып, қызу жұмыс істеп жатыр. Мемлекеттік білім беру жинақтау жүйесі қазақстандықтарға ақылы жоғары білім алу қаражатын 30-70%-ға дейін үнемдеуге мүмкіндік береді. Мәселенің мән-жайын толығырақ білім және ғылым министрлігі жанындағы қаржы орталығы акционерлік қоғамының менеджері Омарова Әлия Игенқызынан сұрайық. Қош келдіңіз. Сәлемет. Әлия Игенқызы, білім беру депозитіне кімдер салымшы бола алады? Бір жастағы бөбектерге де ашуға болады ма? Білім беру депозитін Қазақстан Республикасының кез келген азаматы аша алады. Жас ерекшелігіне ешқандай айырмашылық жоқ. Әр азамат өзіне немесе өзінің баласына, жасына қарамастан 4 банктен депозит аша алады. Қай банктер? Қазір бұл жүйеде 4 банк жұмыс істеп жатыр. Халық банк, Цесна банк, Норбанк және ВТБ банк. Әр банктың пайыздары бөлек. Ең төменгі пайыз 6.2. Бұл ВТБ банкте. ВТБ банк. Ең жоғарғысы 14% Норбанкте. Норбанк. Сонда қарапайым депозитке салғаннан бұның артықшылығы неде? Артықшылығы мемлекеттік сыйлықақыда. Мемлекеттік сыйлықақының екі түрі бар. Мемлекеттік сыйлықақы стандартты түрде 5%, және көтеріңкісі 7%. На 5%-ды депозит ашқан әр азамат ала алады өзінің депозитіне. Ал ерекше әлеуметтік топтағы балаларға 7% мемлекеттік сыйлықақы есептеледі. Бұлар қандай балалар сонда? Мүгедек балалар, жетім балалар, көп балалы үйден шыққан балалар, сосын кіріс көзі өте төмен болған жанұядан шыққан балаларға осындай 7%-дық мемлекеттік сыйақы есептеледі. Сыйақы есептеледі. Және де бұл жинақталған қаражатты оқудан басқа мақсатқа жұмсауға болмайды, иә? Я дұрыс айтасыз, бұл депозиттің мақсаты бар, белгілі мақсаты бар. Бұл ақша тек қана оқу ақысын өтеу үшін қолданылуы тиіс. Бірақ егер басқа қажеттілікке, басқа бір мақсатта пайдаланатын болса, осы мемлекеттік сыйақы берілмейді. Ол жай депозит қана болып қалады. Ал енді қаржының сақталуына қаншалықты кепілдік бересіздер? Осы жүйедегі депозиттер қазақстандық депозитке кепіл беру қорымен сақтандырылған. 10 миллион көлеміндегі депозиттерге міндетті түрде осындай кепіл беріледі. Яғни оның да бір межелі бір суммасы бар. 10 миллионға дейінгі депозиттер міндетті түрде осы сақтандыру қорымен. Яғни ата-аналар өздері баланың дүниеге келгеннен бастап оқуына деп ниеттеніп ақша жинай берсе болады ғой. Иә, жинай берсе болады. Бұл депозит тағыда жас мамандар үшін де өте ыңғайлы, өйткені қазір оқуын бітіріп, келешекте тағыда магистратура, докторантура оқиым деген жас мамандар дегендер де өздері қазір жұмыстарын істей жатып,
осы депозит арқылы қаражатын жинақтап, келешекте тағы да оқуын. Сыныпты, ашылғандарыңызға қанша болды? Жалпы салым салғандар бар ма? Әрине, 2013 жылдан бастап, қазір 18 мыңнан астам салымшымыз бар. Оның ішінде осы 5 жыл бойы ақшасын жинақтап, оқу ақысын төлеп жатқан азаматтар да бар. Кәделеріне жарап, төлеп жатқандар да бар, иә? Әр тұлға банктен ашқаннан кейін, келесі уақытта баласы мысалы оқуға түскеннен кейін, осы депозиттен тікелей білім беру мекемесіне оқу ақысын аударып отырады. Ол үшін енді қандай құжат керек екен? Депозитті ашу үшін өте оңай, ол үшін тек қана жеке куәлік керек, және егер балаға ашылатын болса, баланың туу туралы куәлігі қажет. Оның бір межелі суммасы бар ма, осындайдан салу керек деген, әлде кез келген атана өзінің қолындағы ақшасын салама, қалай осының тәртібі? Ең алғашқы салым өте төмен, 3 айлық көрсеткіш. Қазір биыл 2018 жылы ол 7215 теңгені ғана құрайды. Осы сомадан төмен емес, өздері шамасына қарай әр азамат аша алады. 7000-нан басталады яғни? Иә. Қанша мыңға дейін? Ол өз еркісіне, шамаларына қарап. Одан кейін ешқандай талап қойылмайды. Ай сайын толтыру, немесе жыл сайын толтыру, белгілі бір мөлшерде толтыру деген талап қойылмайды. Әр азамат өзінің шамасына қарай, өзінің қалаған уақытына қарай депозитті толтыра алады. Ал енді депозиттегі ақшасын сіздерге ауыстыру үшін мына жүйеге не істеу керек? Ол үшін тек қана жаңағы депозитіңізді жауып, білім беру депозитін қайттан ашу керек. Өйткені банктегі жүйе бір депозиттен басқа депозитке ауыстыруды мүмкіндік бермейді. Ал ол ақша менен кез келген шетелдің үлкен оқу орындарында оқуға мүмкіндік бар ғой, иә? Иә, осы депозитте жинақталған... Қазақстанда да, шетелде де оқуға болады, иә? Төленеді. Қазақстанда білімнің барлық деңгейін, мысалы, колледжден бастап, жоғары оқу орны, одан кейін магистратура мен докторантураны өтеуге болады оқу ақысын. Ал шетелде тіпті тіл үйрену курстарында ақшасын төлеуге болады. Жақсы, ол түсінікті. Енді егер бала өзі грантқа түскен жағдайда, қаншама жылдардың көлем бойы жиналған ақшаны ата-анасы шешіп ала алады ғой, иә? Әрине, шешіп ала алады. Пайыздары онда есептеле ме? Есептеледі. Грантқа түскен жағдайда тіпті жақсы, өйткені мына мемлекеттің беріп жатқан пайыздарымен қоса ата-аналар шешіп алуға болады. Ал грантқа түспей, бір белгілі бір себептермен оқу мәселесіне байланысты жинаған ақшасын кез келген уақытта ата-ана шешіп ала алады ғой, иә? Шешіп ала алады, иә, бірақ оқуға жаратпайтын болса, иә, мына мемлекеттің беретін пайыздарын ала алмайды. Тек қана банктің беретін пайыздарын ала алады. Түсінікті. Қосымша ақыл кеңес айтам десеңіз ата-аналардың назарына. Мысалы, мен өзім енді, өзімде 3 баланың анасымын. Үшеуіне де осындай депозит ашылды. Қанша жасынан бастап аштыңыз? Үлкен балам 1-ші классқа барған кезден аштым. Бірақ қазір ол 5-ші сыныпта оқиды. Осы 5-ші сыныпқа дейін ақшаны жинақтаған жоқпын, тек қана ашып қойғам өз басым. Ал қазір енді оқу мектеп бітіретіне дейін 5-6 жыл ғана қалды. Сол өте тиімді уақыт деп ойлаймын өз басым. Өйткені экономикалық жағдайды мысалы 20 жылға болжамдай алмаймыз ғой. Ал 5-6 жыл өте ұзақ емес. Бір жағынан ақша жинақтауға да уақыт бар, бір жағынан экономикалық жағдайда да кішкене болжауға болады. Сондықтан жас өспірімдердің ата-аналары қазірден бастап осы депозитті ашса ең ыңғайлы түрі деп ойлаймын. Өйткені өздеріне де қосымша қаражат жинақтай алады. Егер грантқа түссе тіпті жақсы, өйткені бұл мемлекеттің бір ынталандыру шарасы да. Бала грантқа түссе осындай мемлекеттен қосымша пайыздарды да депозиттен алуға болады деген сөз. Жақсы, рахмет бүгінгі қозғалған тақырыпқа біз нақты жауап алдық деп ойлаймыз. Шынымен де ата-аналар ертерек қамданып, осындай мүмкіндіктерді назардан шығарып алмай пайдаланғанымыз жөн. Балаларымыздың болашағын бүгіннен бастайық. Әрі қарай жалғастырамыз.
2019 жылы мектеп бағдарламасына кәсіпкерлік және бизнес негіздері атты жаңа пән енгізіледі. Басқа пәндерден айырмашылығы бұл сабақ интерактивті түрде өтеді. 10-11 сынып оқушыларына арналған, олар осы пән арқылы жетістікке жеткен отандық шетелдік кәсіпкерлердің өмірімен, олардың бизнесті бағындыру жолындағы принциптерімен, қағидаларымен танысады. Астана тұрғындары 2019 жылдан бастап электрондық денсаулық сақтау паспортын иеленетін болады. Яғни науқас өзімен бірге денсаулық картасын тасып жүрмейді. Науқас адам ауруханаға немесе емханаға қаралатын болса, ол сол күнге дейін қандай сырқатқа шалдыққаны, диагнозы, анализдері және қандай емдом алғаны туралы бар ақпарат электрондық паспорт арқылы дәрігердің қолында болады. Сіздің туғаннан бастап дәрігерге әр қаралғаныңыз электрондық паспортта айдан анық жазылып тұрады. Пациент те өзіне тиесілі логин, пароль арқылы электрондық денсаулық сақтау паспортына кіріп, кез келген уақытта сырқаты туралы бар ақпаратты біле алады. 2018 жылдан бастап Қазақстан Республикасы аумағында электрондық денсаулық паспорты кезең-кезеңмен енгізу жоспарланған. Болашақта мұндай жүйе еліміз бойынша толықтай қолданысқа енеді. Алматыда бұқаралық спортты дамытуға бағытталған спорттық Алматы бағдарламасы аясында шаңғы мен сырғанауды тегін үйрету сабақтары сәуір айына дейін жалғасады. Тәжірибелі нұсқаушылар 6-18 жас аралығындағы кез келген бала мен жасөспірімді Пионер, Звездная Поляна және Шымбұлақ тау шаңғы курорттарында үйретуде. Қайырлы күн, достар. Бізге фатандада қатық келді. Мен сол қатықтан құрып жасайым. Енді бұл құртты 2-3 күн кеп тұрып қоямыз де жүйіміз. Достар, бұл қатысы. Құрт өте пайдалы. Бұл құрт кеп тұрмыстар. Мұқты боласыздар. Сермемен еш уақыт. Бұл тәтті-тәтті қаншайымның есімі ел шуақ жасы бесте ғана әлеуметтік желінің жұлдызы. Кішкентай аспазды бүгінгі мерекелік бағдарламаға арнайы шақырдық. Уақыты тығыз екен, жаңа рецептер ойлап табудан қол босамай жатыр екен. Бірақ біз өтіндік, ол уақыт тауып келуге келісті. Келді, қарсы алыңыздар ел шуақ Жанатбек. Сәлем ел шуақ. Сәлеметсіз бе. Қалың қалай? Жақсы. Көңіл күйің? Жақсы. Барлық жақсы ма? Иә. Сонымен, сен тамақ істеуді өте жақсы көреді екенсің, солай ма? Неше жасыңнан бастап, өзің неше десің? 5-те. Ал тамақ істеуді неше жасыңнан бастадың? 2-де. 2 жасыңнан бастадың. Ең алғаш қандай тамақ жасадың? Неден бастадың? Анаңа бауырсақ пісіруге көмектестің ба? Иә. Yeah. Жақсы. Бүгін біздің бағдарламаға қандай тамақтың түрін көрсетесің? Апамның рецептін бойынша жиен жасаймын. Жиен де қазақтың тамаша тағамының бірі жиен. Ал саған бұны кім үйретті? Анашым. Анашым үйретті. Олай болса, біз көрермендерімізге таныстырып айтайық. Жиен неден жасалады? Мынау не нәрсе? Талқан. Талқан, сосын? Талқан, сосын печенье. Мынандай печеньені ұсақтайды екенбіз. Жақсы, сосын? Тағы не қосамыз? Сосын қант. Мына қанттың бәрін қосамыз ба, әлде шамалы ғана қосамыз ба? 2 қасық. 2 қасық қосамыз, жақсы. Мейізді қосамыз. Сосын? Сары май. Сары май. Сосын барлығын? Араластырамыз. Ал, неден бастаймыз? Мінекі қасықты ал қолыңа. Неден бастаймыз? Печенье. Печеньені саламыз талқанға. Жақсы. Сосын 2 қасық қант. 2 қасық қант. Бәрекелді, және? Мейіз. Мейіз. Мейізден қанша саласың? Бәрін. Бәрін қосамыз, иә? Мейіз пайдалы. Қосуға болады. Жақсы. Сосын араластырып алатын шығармыз бірінші, иә? Иә. Мен саған көмектесейін ба шамалы?
Осылай терең-терең батырып, е? Жақсы. Сосын, на майды ертеміз бі, әлде осы күйінде саламыз ба? Ертеміз. Ертеміз, жақсы. Олай болса, құрметті көрермен, міне Елшуақ бізге тамаша қазақтың жент деген ұлттық тағамының түрін қалай жасау керек екенін көрсетіп тұр. Енді біздің студияда білесіздер, пеш жоқ, от жанбайды. Сондықтан да, мінеке, Елшуақтың айтуы бойынша барлық жаңағы көрсетілген тағамдарды бүйтіп әдемілеп қосып араластырамыз да, мына майды ерітіп алып, сосын қосамыз. Қосамыз. Шемшке майын қосуға болмайтын шығар, е? Тек майдың осы түрін қосамыз, е? Е. Сонда дайын күйінде қандай болады көрсете ғой? Сен үйден жасап алып келдің ба? Е. Бәрі келді, мінеке құрметті көрермен Елшуақтың жасаған женті осындай болып шықты. Тамаша. Сен... Мен өлең айтып берейінші. Өлең айтуда білесің ба? Жақсы, әрине. Айта ғой. Мен қазақтың қызымын, мақтанатын еліммен, биік тұрып құзырым, аты баба тегімен, жырындар қандаланбай, елім менің еңселі, аялаймын анамдай, сүйіп өтем мен сені, елім жерік. Жүрегім менім, сен гүлдесен, бірге гүлдедім. Туған өркем, жайған өркем, жайна, жайна. Туған өркем, күнде көркем, жайна, жайна. Мен қазақтың қызымын, бақыт нұрым бұйырған. Аналардың ізімін, жүрегім от ойнаған. Жерінар қандаланбай, ел менің еңселі, аялаймын анамдай, сүйіп өтем мен сені, елім жерім. Ой, бәрекелді, рахмет. Елшуақтың әсем әнін тыңдап, қолынан шыққан тамаша женттің дәмін көріп, ой бір тамаша ерекше сезімде тұрмын. Рахмет айналайын, ал сенің жұмысыңа баға беретін ол біздің студия қонақтары. Келе қойыңдар. Елшуақ сияқты замандас құрбыларыңның дайындаған ұлттық тағамы жент. Мінекей, ауыз тиіңдер. Қалай бопты? Дәмі жетім. Қаны? Ал жігіттер бағасын берсін, Елшуақ. Жігіттер? Ұнады ма Елшуақтың? Yep. Күшті ма? Тағы жегін келді ма мұны Елшуақ, көрдің ба? Сенің жасаған жентің өте дәмді болған екен. Ал қыздарға біз ана жақтан ауыз тиюге, қазір қолдарына бір-бір қасық беріп, ана жаққа барып өздері ауыз тиетін болады. Мінекей қыздар, жігіттер, алыңдар. Ала ғой, анау жаққа барып жеңдер. Ас болсын. Ала ғой, ала ғой. Ал Елшуақ. Мінекей көрдің ба, сен жасаған тағамыңды бәрі ұнатып, жиеп жатыр. Ол деген сөз өте дәмді болды деген сөз. Рахмет саған. Сен сондай-ақ тағы да қандай тамақ түрлерін жасау білесің? Лағман, мороженое. Балмұздақты да өзің жасайсың ба? Иә. Yeah. Сатып алмайсың дүкеннен? Иә. Yeah. Ой, қандай күшті. Mm. Ал лағманды қолмен созасың ба? Иә. Yeah. Әлде дайын лапшаны саласың ба? Қолмен созамын. Ой, бәрекелді. Сосын мен кекс-поп жасай алам. Кекс-поп. Яғни сен өскенде кім болуды армандайсың? Жұлдыз. Қандай жұлдыз? Аспазшы боласың ба? Иә. Yeah. Аспазшылардың арасында да жұлдыз болуға болады. Иә. Yeah. Танымал. Ал біздің көрермендерге қандай тілек айтасың? Айта ғойш. Бүгін мейрам. Ауырмаңыздар. Азаматты болыңыздар, жұлдыз болыңыздар, мереке құтты болсын. Елшуақ, рахмет саған, әнді де әдемі айтады екенсің, тағамды да өте дәмді дайындайды екенсің, бақытты бол. Тағы да көп-көп тағамнақтың неше түрін жасауды үйреніп ал, жарай ма? Иә. Yeah. Барлық арман тілектерің орындала берсін, бақытты бала болу себер. Көп-көп рахмет.
Құрметті көрермен, ана мен бала тележобасына қатысты ұсыныс пікірлеріңіз бен кеңестеріңіз тыңдауға дайынбыз. Талапты, талантты ұл-қыздарыңыз көрерменге бөлісетін құнды кеңесі бар таныс кейіпкерлеріңіз болса, біздің есігіміз сіздерге ашық. Бағдарламаның әлеуметтік желідегі парақшалар арқылы немесе экранда көрсетілген телефон номерлер арқылы бізбен байланыса аласыздар. Ал бүгінгі бағдарлама осымен тәмәм. Ата-аналар аман, балалар бақытты болсын!